Приложениені ашамыз, электрондық почтаны жазамыз, пароль жазамыз, кіру батырмасын басамыз. Менің курсым дегенге кіреміз, менің топтамам дегенге кірек. Осы жерде сатып алған пакетіңіз тұрады, мысалға мына жерде VIP пакетті көрсетеміз. VIP пакеттің ішіне кіреміз, тараулар осылай бөлек-бөлек тізіліп тұрады. Біреуін ашып көрейік. Бұл жерде осы тарауға қатысты сабақтар осылайынан тізіліп тұрады. Әр қайсысын ашып, жеке көруге болады. Бір сабақты ашайық. Көріп отырғанымыздай, екі алынған бақ. Мұғалім сабақты түсіндіреді, бастапқы 12 есепті көрсетеді. 13-тен бастап, сіздерге үй жұмысы болып есептеледі. Түсінбеген есептің номерін басып, шығару жолын көруге болады. Бөлшекті ықшамдаңыз дейді, 16-ші есебімізге көріңіз жоғын. Онда бөлшекті ықшамдауды бастайық. Бірінші егер де интернетіңіз әлсіз жұмыс жасайтын болса, сабақты жүктеп алып, немесе есепті түсінбеген жүктеп, артынан көрулеріңізге болады. Ол үшін мынандай батырманы бассаңыздар, жүктеу деген, осылай жүктеуге жібереміз. Оны мына жерден аккаунтқа кіріп, жүктелген курс дегенге кірсек, осы жерде жүктеліп тұрады.